Армыстар, Карашанак телеарнасын көрермендері, сіздермен бірге мен өтеп берген Қарасай, бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легіне зер салыңыздар, алдымен қысқаша шолу жасайық. 30-шы тамыз Қазақстан Республикасының Конституция күні. Жаңа оқу жылы басталып, білім ордалары есіктерін айқара ашты. Аудандық мәдениет үйінде 30-шы тамыз Қазақстан Республикасының Конституциясы күніне орай салтанатты кеш ұйымдастырылды. Жиналғандарда аудан басшылары құттықтап, еліміздің, ауданымыздың дамуы жолында еңбек етіп жүрген біраз адам марапатқа ие болды. Еліміздің атазаңы Конституция күніне орай аудандық мәдениет үйінде салтанатты шара ұйымдастырылды. Жиналғандарда алдымен аудан әкімінің орынбасары Жаңабай Қаналин құттықтап, еліміздің бас құндылығы тәуелсіздігіміз бен атазаңымызды ардақтау, келешек ұрпаққа жеткізу бізбен сіздің міндетіміз екенін жеткізді. Елбасымыз ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев атап көрсеткендей, сын сағатта тәуелсіздігіміздің кепілі болған қастерлі атазаңымыз ұлттық рухымыздың адастырмас темір қазығына айналды. Қазақстан Конституциясының қатаң сақтау және құрметтеу әрбір азаматтың борышы. Бүгінгі келер ұрпақ алдындағы өз отанымызға деген құрметіміз. Баршаңызға мемлекеттік мерекемен құттықтай отырып, елімізге тұрақтылық, әр шаңыраққа құт береке, ынтымас, ырыс, біздің басты құндылықтарымыз, тәуелсіздігіміз, келесім мен бірлестігіміз жылдан жылға жалғаса берсін. Бұл күні құқық қорғау органдарында үздіксіз еңбек етіп келе жатырған жандар облыс, қала берді, аудан басшыларының атынан алғыс хаттармен марапатталды. Ата бабаларымыз дала сотына, ар сотына жүгінсе, тәуелсіз Қазақстанымызда жаңа заң қолға алынып, барлық мәселе осы ата заң шеңберінде жүзеге асады. Я Нұрмағамбетова Алма Төлегалиевна, с 81 года работаю в Бурлинском районном суде. Менің аты жөнім Нұрмағамбетова Алма Төлеуғалиқызы. 1981 жылдан бастап Бөрлі аудандық сотында жұмыс жасап келемін. 35 жылдың үстінде қызметтемін. 7 қыркүйекте зейнеткерлікке шыққалы жатырмын. Бірақ мені тағы жұмысқа қалдырып жатыр. Бүгін менің өмірімде ерекше күн. Мені Батыс Қазақстан облысының әкімі құттықтап жатыр. Сондықтан баршасына алғыс айта отырып мерекемен құттықтаймын. Салтанатты жиын соңы аудандық демалу орталығы көркем өнерпаздарының концерттік бағдарламасына ұласты. Жүректен шыққан жырмына шабыттан туған ән беді шежіре тұнған шыңғырлау торатпаста Теперген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ, телеарнасы. Азғана үзілістен кейін мектептер оқушылар мен ұстаздарға есігін айқара ашып, жаңа бір оқу жылы бастауын алды. Жаңа оқу жылында ұстаздар мен оқушылар жаңа бастамалар мен жаңа жетістіктерді көздейтін анық. Алғаш қоңырауына қаламыздың мектеп ошақтарында да жалғасын тауып, сүрігітуіміз номер 5-ші жалпы білім беретін орта мектебінде болған салтанатты жиынға куә болып қайтты.
Білімдінің күні жарық демекші жас ұрпақтың білімді саналы болуы ел ертеңінің жарқын көрінісі. Ел басқаратын басшы да білікті дәрігер мен шебер ұста да осы мектептен білім алып болашаққа іргетасын қалайды. Кеше ғана қаламызда орналасқан 5-ші жалпы білім беретін орта мектебінде салтанатты шара өтіп, оқушылар жазғы демалыстан кейін білім ордаларына қайта оралды. Ұстаздар мен оқушылар да, ата-аналар да білім күнімен құттықтауға қала әкімі Амангелді Тоғызбаев келді. Уважаемые родители, уважаемые учителя. Құрметті ата-аналар, ұстаздар, оқушылар, баршаңызды білім күнімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Білім күні бұл болашаққа жол, болашаққа үлкен мүмкіндік сыйлайтын жол. Бүгінгі салтанатты жиынға ұстаздар, оқушылар, ата-аналар жиналып отыр. Осы оқу жылында мектеп бітіргелі отырған барша түлектерге сәттілік тілеймін. Мереке күні ұстаздарды барша әріптестеріне сәттілік тілесе, оқушылар өлең жолдарын оқыды. Мектеп кеме білім теңіз дегендей, білімге деген ынтамен жігермен жаңа оқу жылы бастауын алсын. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ, телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын, әр күніміз шуақты, ұрпағымыз қуатты болғай.